Түркістанның қақ ортасындағы қалалық әкімдік ғимаратының сатылуына қатысты дау әлі жалғасуда. Аукцион тәртібімен бағалау заңдылықтары бұзылды деген прокурор сотқа шағым түсірген. Істі қараған сот сатып алу келісім шартын бұзған. Тіпті сот сараптамасы күрделі жөндеуге кеткен шығынды қоспағанда ғимарат құнын 438 миллион теңгеге бағалаған. Артынша Түркістан әкімі бағалау мен сату аукционы заң аясында өтті деп видео жазба таратты. Жұрт Майшелпи ғимаратқа теңеген Түркістандағы төрт қабатты әкімдік ғимараты шынымен қаланың қақ ортасындағы Есімхан алаңында жайғасқан. Бұрын қалан қазір халық серуендейтін өзгерген орынға жаңа келбетке ие. Бірер жыл алдын 257 миллион теңгеге күрделі жөндеу көрген орынның 313 миллион теңгеге сатылуын жұртшылық арзан дескен. Алайда сатып алушы кәсіпкер пікірі басқаша. Күйеуім, екі ұлым мен қызым да кәсіпте дейді көкшетаулық Күлбибі Бектасова. Арзан алуыма да болар мед, бірақ басқа сатып алушылардан бұрын болайын деп баға айтылған сәтте түймені бас. Дейді, тіпті ғимаратты көрмей жатып сатып алған. Арзан кетті деп жатыр ғой қазір. Біз набор қымбат алдық деп отырмыз. Ішінде түк жоқ. Қираған я стенасы жоқ, я потолок жоқ, я перегородка жоқ, бәрін қиратып тастаған. Жиі айтылған 74-тегі кейуана бизнесін қалай жүргізбек дегенге сатып алушы бұл отбасылық кәсіп дейді. Сосын Түркістан әкімі жиі айтып жүрген ғимарат қонақ үйге айналады дегенмен келіспейді. Анау неде бәрі гостиница деп жатыр ғой, гостиница жасайды екен. Ол жөнінде бізде әңгіме болған жоқ. Балам сразу шығып барып келді. Сонда айтты, вообще удобный екен одаренный балаларға мектеп жасауға. Ал әкімдік ғимаратқа 2018 жылы ағымдағы жөндеу жүргізіліп, келер жылы облыс әкімінің қонақ үй мақсатында қолдану туралы тапсырмасы болғанын қайталады. Прокуратура болса, сатып алу тәртібі өрескел бұзылған деді. Бағалаушы маманның заңсыз тәсілдерге барғанын айтады. Қолдануға келмейтін бағалау тәсілін пайдаланған. Бұл жағдай ғимараттың түпкілікті сатып алу құнына теріс әсер етіп, шаршы метрінің құны 29-17%-ға дейін төмендеген. Сондай ақ заң қадағалаушы орган сатып алушы анықталмай жатып, ғимараттың ішінде бұзу жұмыстары болғанын мәлімдеді. Бұл бағалау құнына кері әсер еткен дейді. Ал әкімдіктен өзге сатып алушы кәсіпкер де алғашқы сот шешіміне шағым түсіргелі отыр. Ерлан Қуандық, Жұмабек Тастанұлы, Информбюро, Түркістан облысы.